Қарағандыда мемлекет қайраткері сұңқар ақын Сәкен Сейфуллиннің 125 жылдығына және жастар жылына орай халықаралық ақындар айтысы өтті. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған өнер додасына 4 мемлекеттің жүйрік ақындары қатысып, қоғамдағы түйткілді мәселелерді қаузады. Президенттің 100 күні де ақындардың жырына арқау болды. Екі күнге созылған айтысты өткізуге Қарағанды облысының әкімдігі мен Нұр Отан партиясы ұйытқы болған. Қарағандылықтардың айтысқа шөлеркеп қалғанын қалың көрерменнен байқауға болады. Залда ине шаншар орын жоқ. Сыймай қалған халық айтысты сырттағы экраннан тамашалады. Өнер додасына Қырғызстан, Қытай, Моңғолия және Қазақстаннан 18 ақын қатысып, жұрттың ықыласына бөленген 7 жұп келесі кезең өтті. Қазақтың осы маңдайына біткен енді өңшең өнердің жүйрігі айтыстың қазір хас түрлілері жүр. Өзіміздің енді арғы беттен бір көзімізбен жанынан көрсек деген ақындарды көріп бүгін қуанып атқан жайымыз бар. Сол үстермен бірге өнер көрсетудің өзін жалпы бас жүлдеден қымбат бір құндылық деп есептеп отырмын мен. Бірақ бұйырғанын көретеміз енді барымыз саламыз. Ақтық сында айтыс тіптен қыза түсті. Отауыз орақ тілді ақындарымыз қоғамдағы қордаланған мәселелерді бүкпесіз айтып халықтың көкейіндегіні дөп басуға тырысты. Президенттің 100 күнінде ақындардың жырына арқау болды. Нұр Отан партиясы төл өнеріміздің дамуына әрдайым көңіл бөліп келеді. Биылдың өзінде ел аумағы өткен 5 үлкен айтысқа қолдау көрсеткен. Партияның қолдауы неде? Саяси доктринамызда төл мәдениетіміз, өнеріміз, тіліміз, дініміз, руханиымыз бәрі сақталу керек деп айтылған. Сондықтан біздің халықтың рухы берік болмаса, біздің санамыз өзгермесе, біз ары қарай үлкен жетістіктерге жете алмаймыз. Екі күнге созылған айтыста ақындар барын салды. Қазылар алқасы кеңесе келе жүлде санын көбейтіп, ешқайсын сый сияпатсыз қалдырмады. Ал топ арасынан суырылып шыққан Мақсат Аханов пен Жандарбек Бұлғақовтың екеуіне де бас жүлде берілді. Олардың әрқайсысы 2 миллион теңгеден ақшалай жүлде алды. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан.